10 жылдан астам уақыт бойы елімізде жыл сайын қыркүйектің әрі екінші жексенбісінде отбасы күні атап өтіледі аталған уақыт ішінде бір жарым миллионнан астам отбасы қалыптасып ажасу санының төмендеуі байқалады соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 486 сегіз бүтін оннан алты пайызға төмендеген отбасы мен некенің позитивті имиджін қалыптастыру және отбасылық құндылықтарды насихаттау мемлекеттік маңызы бар өтті мәдениет және ақпарат министрі сонымен қатар қоғамдық бірлестікті нығайту үшін барлық шаралар қабылдануда мысал ретінде олар әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы заңды келтірді үлкен мақсат қылмыс пен тұрмыстық зорлық зомбылықты азайту сондай ақ отбасындағы психологиялық климатты жақсарту отбасының имиджін тәрбиелеу үшін жыл сайын мерейлі отбасы байқауы өткізіледі он жыл ішінде байқауға барлық өңірлерден жиырма мыңнан астам отбасы қатысқан отбасыға қатысты тақырыпты жиі бен бойдақтар санына қатысты дерек аз у нас там порядка пяти с половиной бүгінгі таңда отбасы мен некенің жағымды имиджін қалыптастыру отбасы құндылықтарын насихаттау ата аналардың балаларды тәрбиелеудегі жауапкершілігін арттыру балаларының қарт ата аналарына қамқорлық жасауы ұлттық маңызы бар міндеттер енді неке қиюға өтініш жолдау оңай тиісінше ажырасу да айтарлықтай жеңіл процесс болады ма деген сұраққа мамандар шаңырақтың бұзылмауына бар күшімізді салып жатырмыз деп жауап берді самоуспокнием никто не занимается орталық деңгейде үлгілі отбасылардың жаңа моделін қалыптастыру сондай ақ отбасы және неке институтын нығайту мақсатында осы жылдың 6 алты қыркүйегінде астана қаласында мерейлі отбасы ұлттық конкурсының жеңімпаздарының қатысуымен отбасы отанымыздың асыл діңгегі телемарафоны өткізіледі тағы да статистика өткен жылы тұрмыстық жанжал бойынша ішкі кістер органдарына түскен арыздар мен қоңыраулар 14,12 пайызға қылмыстар екі пайызға төмендеген құқық бұзушыларды жазалау елу бір пайызға қамауға алу екі есеге өсті әрбір аудан аудандық ішкі істер бөлімдерінде әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау үшін жасақтар ашылып әйел тергеушілер жұмыс істеуде деп атап өтті ішкі істер министрлігі сот бұзақыны үйден уақытша шығаруға құқылы агрессорлар психологиялық курстардан өтуге міндетті бірақ бұл болашақта көмектесе ме оны уақыт көрсетеді аружан қайнұлла эльмира рахмешова әйгерім ғинаятова